Ассалаумағалейкум, бауырларым! Мына Бекболат деген өзінің жақын досы Мұхамеджан Тазабек сияқты, бұл да діннен хабары жоқ сектант. Сайраған тілі ғана, сол сайрағанына, тіліне сеніп, көптеген адамдар бұлардың артынан адасуда. Бұл өзі ғана адаспай, басқаларды да адастырып, адамдарды шіркке шақырып тұр. Мысалы, мына қолында қайшыменен ана лентаны кесіп, ана магазиннің болашағын сол лентаға апарып тіреп тұр, Аллахқа сенбей. Аллах айтады: даже ана жерге түскен шіріген жапырақтың өзі менің рұқсатымсыз жерге түспейді дейді, бұтақтан. Ал енді бір ол болашақты сол лентаға сеніп, ана лентаны кесіп тұр, шірік жасап. Сондықтан да адасқан сектанттардың артына, сайраған тіліне сеніп, еріп кетпеңіздер. Сайраған тіл шайтаннан болады, сиқырдан болады дейді хадисте.